армысыздар ардақты әлеумет сіздермен бірге ғажайып туынды бағдарламасы алаш атауының түп төркіні алаша ханның есіміне байланысты туған деген аңыздарға жүгінсек оның үш жүздің басын біріктіріп дүйім жұртқа әйгілі болғанын байқаймыз аңыздың түбі ақиқат деген сөзімізге дәлел боларлық ұлытаудағы алаша хан кесенесі бүгінгі бағдарламамыздың арқауы болмақ арқа төсіндегі ұлыта өңірі қазақтың ежелгі жұрты арғы шежіреге бармай бертінгі тарихымызға көз жібертер болсақ қазақтың соңғы ханы кенесарының да ордасын ұлытауға тауға тігуі тегін болмаса керек өйткені бұл дала талай тарихымыздың таңбасы боларлық қажайыптарды сақтап қалған мекен біздің ұлытау жес қазған өңіріндегі архитектуралық ескерткіштердің ең көрнектісі де сәулеттісі ең ірісі бұл алашахан мазар болып табылады оның жанағы ұзындығы биігі он метр бұл сәулет жаңағы сәулет өнерімен сол кездегі архитектуралық деңгейі жағынан өте жоғары деңгейде салынған алаш хан кесенесі он екінші ғасырлардағы халық шеберлері салған қазақстандағы ерекше сәулеттік мәңге ие мазар жезқазған қаласынан 90 шақырым жерде қаракеңгір өзенінің оң жақ аңғарында орналасқан тарихи мәні жағынан алаш идеясының түп қазығы деп атауға тұрарлық жәдігер ел жадындағы тарихи аңыздарды жинақтап алаш хан кесенесі туралы ғұлама ғалым шоқан уәлиханов алғашқы деректерді хатқа түсірген ғалымның пікірінше түркістанның бір ханы баласы ала болып туғандықтан оны ұнатпай Алаша деген ат беріп сыр бойынан арқаға жібереді Елесінде есінде сақталып бүгінге жеткен аңыздарда аз уақыттың ішінде оның қасына жігіттер жиналып елде бедел асады алаш білімпаз кемеңгер болғандықтан оны халық қадірлеп хан көтереді делінеді алаша хан туралы тарихи аңыздардың халық арасында бірнеше түрі бар аңыз бойынша хан жаңағы атақты хан өзінің халқын жинап сол жерге жиналыс жасап өзінің халқын жинаған деген аңыз бар Жанағы ә, енді бұл жаңағы алаша хан мазарының ыыы күмбезіндегі жаңағы ә, күмбезі және жан жағындағы ә, ә, салынған ойы өрнектер бұл жаңағы сәулет өнерінің жоғары үлгісін көрсетеді бұл жаңағы алаша дағы біздің өзі кәдімгі алашамыз бар ғой қазақтың сондағы ою өрнектер безендірілген бір аңыздарға қарағанда бұл жалпы алаша деп аталуының себебі де осында яғни алашадағы ою өрнектерді көрген халық алашахан деп алаша ханға арналған алаша деп аталып кеткен дейді ғалымдардың пікірін сан саққа жүгірткен кесенені қарахат әулетіне тіпті оғыс қыпшақ замандағы сәулет өнерінің қатарына қосады зерттеушілер алаша хан кесенесін 15-16 ғасырлардағы сәулетті құрылыс деп жаңа болжамдыр айтқанымен күмбездің уақыт зардабынан мүжіліп тозған түрі мен басқа ешбір ескерткішке ұқсамайтын көркемдеу тәсілі арғы замандар қолтаңбасына ұқсайды алаша хан кесенесі қасбетті күмбезді сәулет өнері үлгісіне жатады биіктігі он метр күйдірілген жұқалтаң қызыл кірпіштен қаланған құрылыс үстінен биіктігі 2,5 метрге жоқ мойындық салынып одан күмбез шығарылған барабан сатыланып кішірейе түсетін төрт белдеуден тұрады көп қарлы, және цилиндр тәрізді етіп жасалған бұл белдеулердің диаметрі 743 673, 643 см. алты жүз екі жақ босағадағы мұнаралық бөліктерінің биіктігі қандай болғаны әлі белгісіз олардың күмбез мойындықтары басталатын тұстан жоғарғы жаға кеткен кесененнің кребер сол жақ бұрышында баспалдақты тар қуыс бар сол арқылы жоғары көтеріліп барып күмбездік екінші айналма қабатқа одан қаспет тоғасының желке тұсынан кесіне үстіне шығуға болады күмбездің шыны сырлы қаптама жұқа өрнектерінің бәрі жойылып кеткен ары бері өткен жолаушылар тәбәрік етіп алып кеткен көрінет. қош келдіңіз жалпы бүгінгі әңгімемізді осы алышахан кесенесі төңірегінде қозғайтын боламыз сіз осы ұлытау жеріндегі тарихи ескерткіштерді зерттеп жүрсіз жалпы ә, алаша хан кесенесі туралы көрерменге нақты мағлұмат бере кетсеңіз дұрыс алаша хан туралы айтсақ біріншіден біз шоқан уәлихановты айту керек қазақтың өткен тарихын жақсы зерделеп білген соны зерттеймін деген өте көп ә, мұрасын қалдырған шоқан уәлиханов айтқан осы алаша ханның алаш халқы туралы алаша хан туралы соны мәселесін шешкен адам қазақтың тарихының негізгі мәселелерін шешеді деп айтқан ал енді айта кетсек расында өзінің аты биік болып ә, жаңағы қазақ қазақ болғалы ылғида айтады алаш алаш болғалы алаша хан хан болған біздің бүкіл ә, қиын замандарымызда ата бабаларымыз алаш деп шауып алаш деп жерін қорғап алаш деп үкімет орнатып сөйтіп жаңағы болашағымызға ең бірінші осы алаштың туын көтеріп алашты аузына алып халық болсын ханы болсын ол енді бәрі бір байланыс нәрсе өйткені бұл өте көне кететін нәрсе өйткені халықтың аты алаш тұңғыш ханның аты сондықтан бұл өте көнедегі оқиға сондықтан ол бір нақты алаша деген ол біреудің бір аты емес ол мифологиялық сюжеттерде о, сондай денесі алапес болған баладан шыққан нәрсе емес ол алаша деген көп біздің сөздеріміз мыңдаған жыл тарихымызда өткеннен кейін жаңа ел ұмытады дағы ба, басқаша түсіндірме береді мысалы қазақ дегенде ақ қаз дегеннен шығарады ма сондай сондай көп нәрселерді атақты лившинға қазақтар айтып берген кезінде сол сияқты бұл өте күрделі бірақ ең маңызды біздің тарихымыздың ең бастауғы бастауыш мәселесі бұл жалғыз осы алаша ханға алаш халқына байланысты жалғыз материалдық заттай дәлел болатын ескерткіш өйткені біз осы ескерткіш болмаса біз айтатын едік алаш аханда алаш деген халықта аңыз бәрі аңыз деп айта ек, едік қазір көбінесе солай сенеді өйткені мына тарихта орын алған екі жақтық бар біреулері тек қана жазып кеткен грек па рим ба араб па парсы ма, солар жазып кеткен бір ә, тарихшының сөзіне ғана сенеді сондай ә, дерек көзі болу керек деп біреулер тіпті қазақтың аузында сақталып келе жатқан аңыздарды соны жүз пайыздай сол рас деп келеді Үм. ол соның ортасында болу керек иә жазба деректерді де пайдалану керек алашахан қайда кездеседі бізде иә хан деген бізде ахмет ханбен байланысты осы жетісу өңірінде ахмет хан деген шағатайлық болған жаңағы жоңғарлардың қатты шауып жан алғыш болғаннан кейін жаңағы ә, алаша деп сол жаналғыш сондай жауыз билеуші деген ұғымбен айтқан ол ахмет хан деген бертінде болған хан он талаш деген міне көрдіңіз бе, алаш деген сөз бетіне кездеседі әл біз сонда жаңағы жазба деректермен халықтың аузында мыңдаған халықтың арасында біз көбінесе сенетін халықтың аңыздарына сенуіміз керек оны жақсылап сараптамадан өткізіп ішіндегі мифті басқа сюжеттерін алып тастап кейінгі жаңағы ә, ә, қоспаларын кейінгі информаторлардың қоспаларын бәрін етіп сол уақытқа нетсек соның бәрін қарап отырсақ деген өте көне кеткен тұлға алаш атауы осы алаша ханға байланысты деген аңыздар бар осы қаншалықты рас аға енді шоқан уәлиханов айтты ғой бұл қандай түсініксіз дейді Ханда алаш халық та алаш мемлекеттеді аты да алаш деп сол өзі жазған такое хитросплетение алашей деп айтқан шоқан уәлиханов ол рас өйткені бұл жаңаның ежеллігін көрсетеді өйткені бүкіл халықтарда жер жүзіндег ең бірінші адам деген ұғым пайда болады ең бірінші билеуші ең бірінші көсем деген пайда болады соның бәрін атауы бірдей болады сондықтан алаш халқы алаша ханы ал енді бертінде келіп жаңа біз пайымдауымызша алаша хан деген алаша бағатур деген атақтар өз еліне ерекше сондай еңбегі сіңген халық өзі аты ұмытылып жаңа алаш хан болып алаша бағатур болып сөйтіп кездеседі деп ойлаймыз алашахан деген ол өте көнеде пайда болған ұғым ең тұңғыш мемлекеттік пайда болған уақыт ең бірінші көсемдер билеушілер пайда болған уақыт сол уақытта пайда болған алаш деген ұғым жаңағы шоқан уәлиханов деп қалдыңыз осы кесенені шоқан уәлиханов алғашқылардың бірі болып зерттеген адам екен ал күні бүгінге дейін қандай да бір тарихшылар зерттеп өз тұжырымдамаларын дәйектеді ме Ө, енді алашахан жаңа айтып отырмыз ғой сол шоқан уәлиханов бастап кеткен сол мәселесі мәселесін қойып кеткенн әрине ең басты мәселе болғаннан кейін көп ә, адамдар ол жөнінде жазды ойлары да бар жазылмай кеткендері бар вот ол ойлар бар бірақ қазір мен өз басым нақты осы жөнді жөнінде қалыпты, бір теория ретінде жазылған еңбекті білмеймін оны бір мәселемен қозғайды басқа мәселемен қозғайды бірақ нақты осы біздің қазақ елінен алаш деген ұғымы қалай пайда болды қашан пайда болды ең бастапқы алаш ханымыз қай уақытта өмір сүрді эпохасын жаңа айтуға бізде ондай бір еңбек шықты деп айта алмаймын бәрекелді түсінікті ал ә, кесененің сәулеттік ерекшелігі жағынан ә, айрықша болды деуге болады обыста кесенеде жалпы қандай мақсатта салынған деп ойлайсыз кесене мүрде жерленбеген деп те жатады ол жерде иә yeah. бұл жерде өте біз осыны зерттеу барысындамыз бір ә, біраз еңбегіміз жазғанбыз осы жөнінде этнарқалашахан деп жаңа халықтан шыққан жаңа аты халықпен тең деген жаңа билеуші тұңғыш билеуші деп айтып отырмын ғой ал енді кесенесінің архитектурасына келсек ерекшелігі бұл жерде ең жақсысы оның сатымен шығып жаңағы ішін айналатын қабырғаның ішімен айналатын галереясы бар сол галереясымен жаңағы ә, адам айналып отырып жаңа ә, кесененің бас жағынан фасадына шығып жаңағы мінбе сияқты жерге көтеріледі көрдіңіз сонда жаңағы сол жерде қазақтың аңызы бойынша міне ұлы хандарымыз билеушілеріміз халықтың алдында ант беріп сол ұлы аруақтың алдында ант беріп осылай халқыма еңбек етемін осылай билігім дұрыс болады деп сол жерде аруақтың алдында айналып аруақты ант деген сол идеясы о, аңыз ба әлде ғылыми тұрғыда зерттелді ме жоқ ол аңыз қазақтың ө, тарихи аңызы былай ертегі сияқты аңыз деп айтпаңыз ол тарихи аңыз тарихи аңыз мен жай аңыздың айырмашылығы көп ол қазақтың өзі біз мысалы томдап жазған тарихымызды қалай қадірлейміз сол сияқты біз қазақ халқының келе жатқан тарихи аңыздарын қадірлеуіміз керек ол біздің жазылмаған кітапханамыз ол біздің жазылмаған тарихымыз бірақ елдің аузында мыңдаған елдің аузында келген сондықтан жаңағы алашаханның архитектурасының ерекшелігі жаңа галереясы болған бұл галерея біз зерттеп біз археологиядан нақты материалдық архитектуралық ерекшеліктеріне қарап отырсақ бұл бізде қола дәуірінде пайда болады орталық қазақстанның осы атасу дейміз нұра дейміз жалпы үлкен бір андронов кезені дейді қола дәуірдің сол қола дәуірінде пайда болады дағы сол нұра кезеңінде үлкен міне қазір де та екі метрдей бекүнге дейін саққталған ақсүйектердің ә, қорымдары жаңағы мавзолейлері пайда болған солар бәрінде міндетті түрде бір емес екіден де үштен де жаңағыдай айналатын галереялар болған тастан қырынан қойылған жалпағынан қойылса да галереялар болған ол үлкен дәрежесіне беғаздан мәднет жетеді ол біздің дәуірімізге дейін оныншы сегізінші ғасырлар көріп тұрсыз қандай көнелік сол идея галерея болды деген ос шыққанда тұр біз соны нақты сонымен байланыстырып отырмыз сондықтан ойлап отырмыз сол кезде қола дәуірінде ең тұңғыш билеушілер ол кезде жалпы тайпалық өмір болғаннан кейін міне көсемдер бөлініп шықты ғой сақ дәуіріне дейін саврамат дәуіріне дейін сол кезде жаңалармен бірге тұңғыш біздің аңыздардың тамыры сол жерде жатыр алаш деген ұғым сол жерде жатыр деп ойлаймыз сондықтан жаңағы беғаз дандыбай ма нұра мәдениеті ма, қола дәуіріндегі сол кезде тұңғыш билеушілер солай алаш деп аталды ма ол кезде бәрі түсінікті болады неге біздің алаш лидері әлихан бөкейханов алаш орда мемлекетін құрғанда жаңа үндеу жариялап алаш деген сөздің мағынасын біліп беріңіздерші деп халыққа газет арқылы үндеу шақырады сол кезде көріп отырсыз жиырмасыншы ғасырдың басында жаңағ алаш деген атаудың мағынасы ұмытылған деген ол өте көнеде жату керек сөздің мағынасы көнеде жату керек біздің ойымызша сол жаңағы қола дәуірінде галерея аруақты айналу сол арқылы сол үлкен көсемдерге үлкен ә, мавзолейлер соғу ол мавзолейлар бір уақытта салынбаған бір уақытта салынбаған олар жылдан жылға өзі тек қана адамды жерлейтін орын болмаған алаша хан кесенесі сияқты олар жаңағы ғибадатхана сияқты храм сияқты міндетін атқарған сол жерге елдер барады сол жерде құрылтай өтеді сол жерде жаңағы ұлы аруақтың қасында ұлы көсемнің аруақның қасында жаңа мемлекеттік рәсімдер өтеді бұл мавзолей біздің ойымша он алтыншы ғасырда салынды тікелей қазақ хандығы пайда болуымен байланысты көрдіңіз ба идея тереңде анау ғасырлардың тереңінде жатса міне әбілқайыр ханнан өзбек хандығының әбілқайыр ханнан жәнібек пен керей бөлініп шыққанда жергілікті көбінесе осы қазақ халқын құрайтын ең мықты тайпалардың арқа сүйеп шыққанда олар ә, жаңа әбілхайыр хан шайбан өзінің атасы шығыс әулетін құрметтесе бұлар жаңағы оған қарсы шығу үшін жаңағы жергілікті тайпаларға арқа сүйеп көне алаш идеясын көтереді алаш идеясын көтеріп біздің ойымызша сол кезде бұл мавзолей салына бастайды содан кейін ерекшелігі мынандай нәрседе ол бір метрдей салынады да бәленбай жыл тоқтап тұрады ол дәлелденген архитекторлармен содан кейін тіпті бір күмбез салу үшін он жеті кірпіш түрлері пайдаланған ол құрылыс бәленбай жылға созылған бір жылда бірден салынған нәрсе емес ол жаңағы көне қола дәуірінің мавзолее сияқты біреуді апарып жерлеп оның үстіне күмбез салынған жер емес ол жаңағы сол идеяға сол халықтың жаңағы қазақ хандығы пайда болғанда ана шыңғыс хан идеясы шыңғыс империясының идеологиясы чингисизмға қарсы осы алаштың идеясын көтеріп қазақтың жерінде қазақ хандығы қайтадан мемлекеттіг өзі бой көтергенмен байланысты деп айтамыз міне тура өзіміздің ата бабаларымыздың жүрген жолымен міне алаша хан Ө, тұрған жері қай жер дейді ортақ кертақ ұлытақ кечитақ дейді оғыз ханның тұрған жері қай жер ортақ кертақ ұлытақ кечитақ қарақұм борсық құмдары қарақұм құмдары қар, маңы орталық қазақстан ортау қызылтау ұлытау кішітау hmm. аттарын мыңдаған жылдар бойы ата бабаларымыз сақтап әкеліп отыр жерлеген міне сол жерде пайда болған оғыз деп бірлестігіне кірген тайпалар ғой қазіргі қазақтың тайпалары ол кезінде сельжуки мемлекет құрғап тура осы аашаханның кесенесіндей ә, сұлтан санжардың метегі кесенесі ол да ол үлкен салынған бірақ оның да алағаны галереясы ә, бар бірақ оның ішінде сұлтан санжар жатқан жоқ адам жатқан жоқ міне осы жерден жаңағы ішіндегі адам жатқан ә, сол алашаған ба жоқ па дегенде біз оны ашық бүгінді жаңағы мавзолейдің құрылысымен қабір екеуі сәйкес келмейді қабір біріншіден кейінгі ең ақырғы периодтың кірпіштерінен соғылған кішігірім біз нақты дәлелдеп қазір айту қиын бірақ ә, мавзолей мен қабырдың жаңа сархафагтың нелері параметрлері бір қалыпты болу керек дейміз бұл жерде кішірек болып тұр сондықтан бізде күмән туды осы мавзолей алаш аған мавзолейі сол кезде салынып салынып неге өйткені жошы хан мавзелеінің қасында тұр жаңа айтып отырмын ғой бұрын ақ орда алтын орда жаңағы жошы ұлдысы дейміз иә үлкен жалпы шыңғыс әулетінің билігі жүріп тұрған идеясын ол жерде міндетін атқарып тұрған тек қана мола емес жошы ханны мавзолейі болса оған қарсыма қарсы он алтыншы ғасырға қарай алашын мавзолейі пайда болады өйткені далада қазақ даласында идея өзгереді бұрынғы шыңғыс идеясы мен шыңғыс мемлекеттік идеясы жаңа алаш идеясына өйткені жаңа сұлтандар шыңғыс дәулеттер жәнібек керейлерге бәрібір арқа сүйейтіндер жергілікті жаңа ру басылары жүз басылары солар солар арқылы жаңа жергілікті алаш идеясы көтерілді ең бірінші шоқаннан кейін жақсы осыған совет үкіметі кезінде назар аударған атақты академигіміз қаныш имантаевич ол анау қиын жиырмасыншы жылдардында отызыншы жылдарда ма сол кезде жас болып жүргенде сол келіп осы шахан мавзолейі кесенесі осы қазақстан қазақ даласының қақ ортасында тұрып үш жүздің басын қосып тұрған бір қазақтың ол айтқан радиалды түрде қазақтың бүкіл түкпіріне осы шаханнан жан жағына қосылып тұрған ең ортасында тұрған ең маңызды ескерткіш деп айтқан соны ең бірінші шоқан уәлихановтыңні жақсы айтып кеткен қаныш имантаевич жаңағы соны зерттеулігін керектігін соның бәрі хақ назардың кесенесі деп иә yeah, дұрыс айтып жатсыз содан кейін өзі ойын алып кеткен хақ назардың кесенесі деп ал енді әрине біз ә, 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 бізде кішкене ойымыз басқаша өйткені атақты хақназардың ә, кесенесі болса ол қазаққа мәлім болады еді бәрібір екінші бір қазақ айтып отырды мынау хақ кесенесі деп аға енді осындай ғажайып туынды ретінде бұл кесенені тарихи орнымен сәулеттік ерекшеліктеріне өзіңіздің бағаңыз қандай өзіміздің аталарымыз құдайға шүкір сақтап келген алаштың идеясы болсын бізге ешқандай басқа халықтар сияқты жасампаздау ұлттық идея шығарып қажеті жоқ меніңше бізде ө, біз келімсек халық емеспіз тамырымыз мың жылға ө, терең жайылып жатқан халықпыз құдайға шүкір өзіміздің да, халқымыздың осындай тарихи білімі терең болғандықтан соның бәрін аты жөніне дейін оқиғасына дейін бәрін біліп отырғанымыз ақсақ құлан деп кешегі отқан болған оқиға сияқты ақсақалдарымыз жырлап отқанда мен ойлаймын осы алаш шақан біздің мемлекеттігіміздің біріншіден ол сәулет өнері сияқты ерекшелігін айтпаймын біріншіден менің ойымша оған біздің ұлттық ең мемлекеттігіміздің ең басты ескерткішідейміз қазір біз бай дәулетті болашаққа ұмтылған халық болайық қандай технологияны меңгерейік не істейік біз ондай ескерткіш сала алмаймыз өйткені ол ескерткіш мыңдаған жылдармен халықтың тарихымен салынған нәрсе аға студияға келіп ой бөліскеніңізге көп көп рахмет айтамыз алашахан көмбезінің әр түсті және әр көлемді кірпіштерді қиюластыра қалау арқылы геометриялық бейне жасап күмбездің барлық беттерін масаты кілемінің түріне ұқсата өрнектеуі адам таңғаларлық шеберлікті байқатады бір қараған жаңға кесенесінің қабырғасындағы өрнектер киіз үйдің керегесі тәрізді бейнеленгенде әсер қалдырады осыншама уақытты артына қалдырып өзінің қалпын сақтап қалуының сыры туралы да әртүрлі пікірлер айтылады жалпы бұның ә, кірпішінің құрамы ғалымдардың зерттеген зерттей келе органикалық заттар бар екенін айтып кетті бірақ та халықтың әңгізі бойынша бұның құрамына биенің саумал сүті ерекше қызыл топырақты жаңағы қойдың құйрығын жылқының қылын қосып араластырып жасалған өте мықты кірпіші осы 99 жылы осы мазарға реставрация жұмыстары жасалды сол реставрация жасалған арасына қосылған кірпіштер үгітіліп қазір қалды ал керісінше сол оныншы ғасырдағы тұрғызылған кірпіштер сол қалпын әлі сақтап тұр кесененің ішінен баспалдақ арқылы күмбезіне шыққанда айбынды мінбеге көтерілгендей боласыз тарихи аңыздардың желесіне ой жүгіртсек бұл күмбез хандардың жорықтарға шығып одан оралған бетте ат басын бұрып тағызым етіп халқына жар салатын орны бүкіл қасетті апай төз таламыздың алтын діңгегі олы алаш идеясының бастауы болған Алаша хан күмбезі кемел келешегіміздің қадірлейтін асыл мұрасы боп қасқайып тұра бермек бүкіл еуразия даласын ат тұяғымен дүбірлеткен бабалар мұратының да алаш атты қасиетті ұранымыздың да куәсі осы күмбез оғыз қыпшақ замандағы сәулет өнерінің баға жетпес мұрасына жататын алашахан кесенесінің тарихымыздағы алар орны бөлек қазақ даласының аңызға толы ғажайыптарының қатарында уақыттың ұлы көшінен қалмай бізге жеткен жәдігер бабаларымыздың аманаты болып жас ұрпақ жадында жаңғыра бермек